АҚШ-та Макдональдстан маза кетип тур. Әлемге жедел тамақтану жүйесі мен аты танымал компанияның жұмысшылары былтырдан бері мардымсыз жалақыларын жоғарылатуды талап етіп келе жатқаны белгілі. Онда ереуілдер Американың ірі қалаларын түгелдей қамтып өткен. Еңбекшілер әлі күнге дейін сағатына 15 долларлық жалақыға жете алмай келеді. Бұл жолда Лос-Анджелесте жүздеген жұмысшы бас көтерді. $15 үшін күрес. Осылай ұрандатқан Лос-Анджелестегі жүздеген жұмысшы өздері қызмет жасайтын Макдональдс жедел тамақтану орындарына баса көктеп кірді. Ашынған топ дәл бүгіннен бастап жалақы мөлшерін сағатына $15-ға дейін жеткізуді сұрап айқайға басты. Сөйтіп олар компания мен кәсіподақтар ұйымы төменгі еңбекақы деңгейін арттыруды алдағы президент сайлауынан үміткерлердің назарына жеткізе білуі тиіс деп есептейді. Біз өмір сүру деңгейіміз жоғары болғанын қалаймыз. Егер біз бәріміз бірігіп төменгі жалақы мөлшерін арттыруға талпынбасақ, сағатына небәрі $9 сомаға ешкімде өмір сүре алмасы белгілі. $15 үшін арпалысып жатырмын. 4 балам бар. Жалғыз өзім $11-ға қашанғы жұмыс істеймін. Бұл ештеңеге жеткіліксіз. Әділдік іздеген ереуілшілер көшелерді кернеп қала мэриясына беттеді. Тіпті сәбилерді қамқорын ал деп жазу үлген бүлдіршіндерге дейін ата-аналарының соңын ерген. Ол жерде әділдік болады деп үміттенемін. Өйткені бәріміздің құқығымыз бірдей. Мұхиттың арғы жағында соңғы рет Макдональдс еңбекшілері жаппай наразылық шеруіне биылғы мамырда шыққан еді. Сол кездің өзінде $15-лық еңбекақы талап еткен топтың саны 5000 адамнан асып жығылған. Бұл жолда осындай ереуілдер ақыштың 500-ге жуық қалаларында жалғасын табады деп жоспарланған. Америка Құрама Штаттарынан Жігер Сәрсен, Ренат Садыров, 24 KZ.